Беларусь елі Қазақстанның негізгі сауда экономикалық серіктестерінің бірі. Былтыр екі жақты тауар айналымы арта түскені байқалады. Биылда бірлескен жобалар жүзеге асырылуда. Қостанайда МТС Қазақстан кәсіпорны кабина жасайтын цехті және жаңа Беларусь тракторларын құрастыратын желіні іске қосты. Бүгінде елімізде Беларусь тракторларын құрастыратын үш кәсіпорын жұмыс істейді. Соның бірі Қостанайдағы осы өндіріс ошағы. Жаңа цехтің құрылысына 7,5 миллиард теңге инвестиция тартылған. Бүгінде мұнда 150 адам тұрақты еңбек етеді. Зауыт толық қуатына көшкенде 1000 адамға дейін жұмыс істемек. Я хочу в первую очередь Бүгін біз қазақ жерінде жаңа өндіріс орнын іске қосып жатырмыз. Бұл өте қуанышты жағдай. Негізі бұл өндірістің екінші кезеңі болып есептеледі. Осы жобаны жүзеге асыруға 5 жыл уақытымыз кетті. Мұнда жылына 10 мың кабина, капот, басқа да тракторға қажетті бөлшектер шығарылады. Осындай өндіріс орнын қолдаған үшін Қазақстан Республикасының үкіметіне облыс әкімі Құмар Ақсақаловқа айтар алғысымыз шексіз. Біз неғұрлым қоян қолтық араласып жұмыс істесек, біздің халқымызда бірге түседі. Әзірге зауытта кабиналар, капот шығарылса, алдағы уақытта трактордың алдыңғы өсі сияқты бөлшектер өндіріле бастайды. Сала мамандарын арттыру үшін Қостанайда студенттерді машина құрастыру факультеттерінде арнай оқытып жатыр. Мамандардың айтуынша, кәсіпорын жылына 10 мың кабина құрастыруға қауқарлы. Трактора Беларусь, они уже работают на полях Казахстана давно. Беларусь тракторы өте сенімді техника. Мұны екі кеңшарда жұмыс істеген инженер ретінде айтып отырмын. Мен трактордың қыр-сырына өте қанық адамын. Ол сапасын ешқашан жоғалтқан емес. Қайта уақыт озған сайын барынша жетіле түскен. Сондықтан Беларусь тракторлары ауыл шаруашылық үшін ең қажетті техника болып қала бермек. Жаңа өндіріс ошағын ашу арқылы біз халықты жұмыспен қамтып отырмыз. Алдағы уақытта әлі жүздеген жаңа жұмыс орны ашылады. Бюджетке түсетін салық көлемі артады. Мәселен, өткен жылы кәсіпорын мемлекетке 500 миллион теңге салық төлесе, алдағы 2 жылда ол 4 есеге дейін артады. Бүгінде Қазақстан машина жасау зауыты компаниясының базасында 350 аттың күшіне тен Беларусь 35-22 тракторлары құрастырылады. Зауыттың бас директоры Валентин Дашкевич алдағы 2 жылда мұнда 500 аттың күшіне парапар қуатты техникалар құрастырылатынын айтты. Площадь цеха 10500 квадратных метров. Зауыт заманауи құрылғылармен жабдықталды. Мәселен, лазерлы станок, екі жүйелі робот бар. Бәрі автоматтандырылған. Өнімді бояу мен кептіруді автоматтың көмегімен орындалады. Жылына 10 мыңға жуық трактор кабинасын шығаруда жоспарлап отырмыз. Бастапқыда трактор бөлшектерін шет мемлекеттен алдырып құрастырып едік. Енді сол бөлшектерді өзіміз өндірді, қолға алдық. Қостанай шетел инвесторлар үшін тиімді стратегиялық әріптес саналады. Өткені Ресеймен шекаралас, өндірілген өнімнің басым бөлігі болашақта ТМД елдерінің нарығына бағытталмақ. Әрі отандық өндірісті де жандандыра түседі. Ақбота Дүйсенбай, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.